Армысыздар көрермен, баспана мәселесі қашанда өзекті. Жыл сайын миллиондаған шаршы метр тұрғын үй салынып жатқанымен, елімізде баспанаға мұқтаж отбасылар әлде өте көп. Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің таратқан мәліметіне қарағанда, осы күнге дейінгі тұрғын үй бағдарламаларының кейбір тоқтап, келесі жылы жаңа бағдарлама іске қосылады. Отбасы банкының бастамасымен баспана азаматтардың санаты және табысы бойынша бөлінетін болады. Бүгінгі күнге дейін үй кезегінде тұрған барлық қатысушыларға талап бірдей болатын. Әрине, баспана кезегінде тұрғандардың арасында қызметкерлер де, әлеуметтік аз қамтылғандар да сапырылысып, талап бәріне ортақ болатын. Енгізілетін жаңа бағдарлама бойынша баспана алуға мүмкіндігі бар азаматтар 2% бен, ал табыс көзі жоғары санаттағылар 5%-дан сәл жоғары мөлшерлемемен баспана ала алады. Сонымен қатар жалға берілетін тұрғын үйді субсидиялаудың тетігі енгізілетін көрінеді. 7-20-25 және баспана хит тұрғын үй бағдарламалары келесі жылдан бастап кезең-кезеңімен тоқтатылатын болыпты. Отбасы банкының мүмкіндіктері ұлғаяды және екінші деңгейлі банктер нарықтың осы сегментін ұстап қалады. Осылайша азаматтардың тұрғын үйге қол жеткізуі жеңілдейтін көрінеді. Баспана хит және 7-20-25 бағдарламаларымен де тұрғындар төмен пайызбен несие алып келген. Алайда Ұлттық банк бұдан былай тұрғын үй нарығын тікелей қаржыландыру механизмінен бас тартып отыр. Аталған екі бағдарламамен бүгінгі күнге дейін 82 мыңнан астам адам несие алды. Баспана хит бағдарламасын қаржыландыру жылдың соңына дейін жалғасады екен. Бұл бағдарламаға 600 миллиард теңге қаралған болса, осы күнге дейін соның 501 миллиарды игерілген. Қалған қаражат игеріліп біткенге дейін бағдарлама жалғасады. Негізінен баспана хит және 7-20-25 бағдарламалары табысы аз отбасылар үшін тиімсіз екенін сарапшылар айтады. Себебі екеуде табысы орта деңгейден жоғары азаматтарға арналған. Бұрын құрылыс компаниялары тұрғын үйлерді салып, оны мемлекеттік бағдарламалар арқылы оңай әрі тез сатып келді. Сұраныс болғасын бағаны аса қымбаттатқан жоқ. Ал қазір нарықтағы жағдай күрделіне түсті. Жыл сайын құрылыс материалдары қымбаттап жатыр. Ең алдымен компаниялар шығынға батады. Баспана хит бағдарламасы бастапқы мақсатына қол жеткізді десек, 7-20-25 бағдарламасы нарыққа пәлендей өзгеріс әкелмеді. Бұл бағдарламаларды үкімет қолдағанымен Ұлттық банк қолдауға құлықсыз. Мемлекеттің мақсаты халықты өзі тапқан қаржыға баспана сатып алуға шамасы келетін жағдайға жеткізу. Ұлттық банкті кінәлауға да болмайды. Мысалы, 7-20-25 бағдарламасына 1 триллион теңге қаражат бөлінді, ал оны сатып алуға табысы орта деңгейдегі халықтың қаражаты жетпейді. Енді үкімет өзге мемлекеттік бағдарламаларға да өзгерістер енгізуі мүмкін. Әрине, тұрғын үй құрылысы бір сәтте тоқтамайды. 30 жылдан бері Қазақстанда 169 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй салынды. Қазақстанда бірінші жарты жылдықта тұрғын үй бағасы бойынша қалалар рейтингінде өзгерістер болды. Маусым айындағы көрсеткіш Алматыда шаршы метрі 500 700 теңге, Нұр-Сұлтан қаласында 378 580 теңге, Петропавлда 330 120 теңге. Мамырға дейін Шымкент үшінші орында тұрды, қазір ол төртінші орында. Шымкентте тұрғын үйдің бір шаршы метрі 329 900 теңгені құрайды. Бесінші орында Өскемен қаласы, онда бір шаршы метр баспананың орташа бағасы 322 620 теңге. Тұрғын үйлері ең арзан Қазақстанның бес қаласы. Қызылордада бір шаршы метрі 174 540 теңге. Ақтөбеде 201 200 теңге. Таразда 233 340 теңге. Ақтауда 552 880 теңге. Оралда 259 180 теңге. Баспана көбейе берсін, іші жанға, сырты малға толсын дей отырып, жаңа тәртіптер халыққа тиімді болсын дегіміз келеді.